Баршаңызға сәлем достар. Бүгін осындай брioштар пісіремін. Рецептісі ерекше және де өзім бірнеше рет жасап көргендіктен сіздермен бөлісуді жөн көрдім. Өте дәмді болып шығады. Қазір ортасын бөліп көрсетемін. Қамыры үлпілдек, жұмсақ болады. Ортасында начинкасы шоколадтан тұрады. Және де осы рецепті көру үшін видеоны соңына дейін қарауыңызды сұраймын. Бұл брioштарды дайындау үшін ең алдымен лимонның қабығын сыртын ғана осылай үкіштен өткізіп аламыз. Және үстінен бір ас қасық қантты қосып араластырып кейін алып қоямын. Қазір қамырға қосатын боламын. Одан кейін ыдысқа жылы сүтті құйып, үстінен бір ас қасық қант қосамыз және 3 кішкентай қасықпен құрғақ сүтті қосып араластырамыз. Егер қамыры тәтті болғанын қаласаңыз, қантты көбірек қоссаңыз болады және құрғақ ашытқыны қосып араластырамыз. Яғни ең алдымен қамыр көтерілу үшін апара жасайтын боламын және бір стакандай құрғақ ұнды қосып араластырып, қазір бетін жауып апара жасаймыз. Бұл апарамыз сәл сұйықтау, тағы да аздап ұнды қосып араластырамыз. Сол кезде кішкене қоюланады. Кішкене қоюлау болуы қажет. Мінекей осындай болуы қажет. Енді бетін жауып, қазір жылы жерге 20 минутқа көтерілуге қойып қоямыз. Апарамыз көтерілді, 20 минутқа қойдым. Енді араластырған кезде мінекей ашыған апара сияқты болып тұр. Осындай болуы қажет. Енді үстінен қалған бағанағы лимонның қабығын қосамыз, бір жұмыртқа қосамыз және сұйық майды қосып, барлығын біріктіріп араластырамыз. Енді апараның үстінен қалған ұнды салып, бірінші қасықпен араластырып аламыз. Бірден ұнның барлығын салмай, осылай бөліп салып араластырамыз. Өйткені себебі қамырымыз біздің жұмсақ болуы керек. Егер де қамырыңыз қаттылау болып кететін болса, сізде дұрыс брioштар шықпайтын болады және дұрыс көтерілмейтін болады. Қамыр бізде өте жұмсақ, эластичный болуы қажет. Қасықпен араластырып болған соң, қасықтағы қамырды алып қолмен илеймін. Қамырымыз осындай жабыспақ болып тұрады. Алғаш кезіндегі ыдыстағы қамырларды жиып алып, біріктіріп барлығын илейміз. Мінекей осындай жабыспақ болып тұрады қамырымыз. Одан кейін аздап кішкене ұн сепсеңіздер болады, осылай. Қамыр осылай жабыспақ, созылмалы болып тұрады. Ол қалыпты және де қамырды ыдыста илеген ыңғайсыз болса, осылай столдың үстіне алып илесеңіздер болады. Және де қолдарыңызға аздап сұйық майды жағып илейсіздер. Қамыр сол кезде жабыспайтын болады. Өз қалпына келеді. Қамыр үстелге де жабысып жатыр. Қолыңызға аздап сұйық май жағып, осылай қамырды алып, қолыңызбен илейсіз. Үстелдегі қамырды да осылай жинап алып, барлығын біріктіріп иледім. Қолға жабыспайды. Жұп жұмсақ қамыр болып шықты. Енді осы қамырды ыдысқа салып, бетін жауып, жылы орап, көтерілуге қойып қоямыз. Қамырымыз көтерілді. Менде 1 сағат уақыттай тұрды. Көтерілген қамырымызды ыдыстан алып, үстелдің үстіне саламыз және де ұн сеппейміз. Осындай жұмсақ, қолға жабыспайтын қамыр болып шықты. Енді осы қамырымызды осылай бөліктерге бөліп аламыз.
Қамырды бөліктерге бөлген кезде қолыңызға жабысатын болса, аздап қана сұйық май жағып алсаңыз болады. Барлығын осылай дайындап аламыз да, осындай формаларға саламыз. Формаға салмас бұрын ішін барлығын майлап аламыз жақсылап, содан кейін саламыз. Және де бұндай форма болмаса, арнайы кекске арналған силиконовая формаға салсаңыздар болады. Оған да әдемі болып піседі. Мен өзім пісіріп көргенмін. Және де қамырды осылай кішкене жайып алған соң ортасына шоколадты салып осылай түйеміз. Барлығын осылай түйіп салып шығамыз формаға. Формаға салғаннан кейін бірден пісірмейміз. Көтерілуге қойып қоямыз. Әдемі болып бұл көтерілетін болады әлі. Одан кейін барып пісіретін боламыз. Осы қамырдан 20 дана брioштар шықты, ал менде 10 дана форма. Қалған қамырды қойып қойдым. Форма босағаннан кейін салып пісірдім. Формаға барлығын салып болған соң осылай бетін жауып, көтерілгенше күтеміз. Формадағы қамырымыз осылай әдемі болып көтерілді. Енді бетіне жұмыртқаның сарысын жағамыз. Жұмыртқаның сарысына біраз қасық сүтті қосып, араластырып алып, барлығын жағып шығамыз. Егер де формаңыз жеткілікті болса, барлығын бірдей салып, біраз уақытқа көтерілуге әлі де қойып қойсаңыз, бұл бұдан да әдемі болып көтерілетін болады. Барлығының бетіне осылай шоколадты жағып шығамыз да, қызып тұрған пеште 190-200 градуста 30 минуттай пісіріп аламыз. Осындай формаға салу міндетті емес. Үйіңізде қандай кішкентай форма бар, соған сала берсеңіз болады. Арнайы кекс пісіретін силиконды формаларға салсаңыз тіптен жақсы болады. Алған кезде оңай алынады. Ал мұнда кішкене сәл алған кезде оңайға алынбайды екен. Осылай кішкене арасын ашып алып аласыздар. Жасап көріңіздер. Сіздерге ұнайды деген ойдамын. Астарыңыз дәмді болсын. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар.